Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермен, біздің каналға қош келдіңіз. Әлемде және Қазақстанда болып жатқан жаңалықтарды білу үшін біздің арнамызға жазылыңыз. Видеоролик астындағы лайк және подписация түймелерін басып қойыңыз. Қолдарыңыз қапытулланың қабырғаларына тисін. Біз сіздерге ең жақсысын жеткізуден шаршамаймыз. Ал ендеше бастаймыз. Маусымда қазақстандықтар рекордтық суммада несие алған. Толық ақпаратқа ие болу үшін видеоролигімізді соңына дейін көріңіз. Өткен айда жеке тұлғаларға берілген несиенің жалпы көлемі 1.2 триллион теңгеден асты берілген. Кепілсіз тұтынушылық несие көлемі 800 миллиард теңгеден астам. Бұл да рекорд. Бұдан бөлек қазақстандықтарға 130 миллиард сом теңгеден астам сомаға автонесие берілді. Мұндай көрсеткіш бұрын соңды болмаған. Видеороликтерімізді пайдаланып жатқанымызға арнамызға жазылған қымбатты көрермен, сау сәлемет болыңыздар.